Өткенде осында Johan Hari'nің мына кітабы ойбай сұмдық болып дүниені дүбірлетіп бұл деген елдің бәрін дүрліктіріп президент приз қоймай қайда барсаң да ойбай Lost Connections анда мында Американың бүкіл телеканалдарында Джон Харри Lost Connections-мен отыр ғой YouTube-ты баспасаң ойбай Lost Connections ойбай Lost Connections содан былтыр осы 2019-ның 7-90 айында мына Түркияның ғалымдары бұны жаңағы түркшеге аударып тастады. Сосын осы бертінде осыдан бір ай бұрын ба екі ай бұрын ба орыстар аударды бұны Россия. Бүкіл дүние қырылып жатыр ғой енді. Сол өткенде осы жерде бір қазақ тұрып есіне ананы мына қазақша аудармайсыңдар деген. Сонымен айтты ол деген бір ұзақ жұмыс ол Джохан Харриді іздеу керек, табу керек, онымен саудаласу керек. Оған сен жағдай айтуың керек Қазақстан кедей мемлекет біз бір бейшара пақыр адамбыз жағдай. Ондай бір материалдық байлығымыз жоқ. Біз сол жағы 4-5 калима шәріп білетінбіз. Шалдардың аузынан жазып алған 10 шақты қисса, 200 зікіріміз бар, болды. Одан басқа дымымыз жоқ. Пақырымыз деп оған жағдай айту керек. Кім оны жүреді үйтіп оны? Деп, сонымен бұл қалған жайына. Сосын ай қош осы үзінді-үзінді айтып өсіп жүре берейік деп. Қарабайыр. Сосын бүгін азанда ашып қарасам, ана Айдананың Шыңғысы бар ғой. Осы Шыңғыс деген бала бар ғой. Сол Джохан осы Харриді Инстаграмда тектеп ағылшын тілінде жазып қойыпты. Эй Джохан Харри, сен өзіңнің кітабыңның Қазақстанда тренд болып жатқанын білесің ба? Ана бәленбай бәленбай күніге сенің кітабыңнан оқиды, біз соны тыңдаймыз деп қойыпты ән жерге. Мен де тектеп қойыпты. Сол қарасам Джохан Харри Инстаграмда бар екен. Сосын алдым да, қайдан шықсаң, одан шық дедім да, Харридің жекесіне. Харри дедім, Джоханжан, менің кіші ғой, пацан ғой, 5 жас кішкентай бала. Шықтым да айттым. Харри дедім, сен білесің ба дедім, Джоханжан, інім дедім. Біз күніге дедім, екі күннің бірінде дедім, сен Lost Connections-ды күніге оқимыз да қазақшаға аударып. Сонда өзіміз бір мұқлис бір 5-10 мың қазақ бармыз депрессиядан қашып жүрген. Кайф болып отырамыз дедім, карантин жақсы болды бізге. Молодец дедім, кітабың жақсы екен, өлтіріп жатырсың дедім. Сөйтіп едім, жарты сағат өткен жоқ. Ойбай, рахмет, рахмет. Мынаны қазақшаға аудармаймыз ба? Дейді маған. Алла, алла, алла. Джохан, сен өзің жазып отырсың ба? Өзім жазып отырмын дейді. Сосын тұрдым да одан сайын бұның әңгіменің базарын қыздырайын дедім да айттым. Бүгін дедім. Балалық шақтағы алған травма деген бөлімді оқиын деп отырмын. Соны қазір бүкіл мына Ақтау, Атырау, мына жағы Қостанай, мына жағы Өскемен, Семей, Алматы, мынау Қазақстанның батыс шығысы, желдік түстік, мына біздің алты алаш, мына кіші жүз, орта жүз, ұлы жүз, ана руға кірмейтін Қожа, Төре, Төлеңгіт бәрі отырып осыны тыңдайын деп жатыр дедім. Молодец деді маған Сәхек, сен действительно красавчик екенсің деді маған. Сосын мен айттым, бұны жетісіп жүрген ешкім жоқ, айналайын. Еліміздің бәрін суицид басып кетті. Қазақтың әйелдерінің екінің бірі депрессия. Жігіттерінің қолынан түк келмейді, бәрі қирап жатыр дедім, өмірлері басталмай жатыр. Мектептің бәрі сондай бәле басып кеткен осындай. Соған күресейік деп, мына 45 жасымызда шашымыздың жартысы ағарған кезде мына шетелге барып оқып жатырмық, мына логотерапия деген, мына күресейік, мына масқара ғой мынау деп. Болмаса адам 45 жасында жеті балалы болған кезінде ғылым бар ма ол заман? Соған дедім, біздің бір тиын ақшамыз жоқ дедім, үкіметің ғой бізді тек тонауды қатырмаса, біздің президентіміз деген әйтеуір бір отырған қалқиған біреу, оның барын я жоғын өшеу, бір емес екеу. Соған дедім, қасымда бір 7-8 бір альтруист жігіт бар дедім, тегін жұмыс істей беретін, ақша алмай дедім, ауылмен құрықтен. Сол 7-8 жігіт бірігіп алып келе жатырмыз, мына Инстаграм біздің соңғы аплод дедім, тура осылай жаздым. Осы сөзімен мұқлис болып қалды ау деймін, өлтірдім да осыны ше. Now Instagram has become our last bulwark деп жаздым ғой. Инстаграм біздің ең соңғы цитадель деп. Осы жерде отырып алып бұрқыратып жатырмыз, әйтпесе сенің кітабыңды біз неғыла алмайтын едік. Басында қазақтар дедім, онша түсінбей қалды, оқым деп, кейін үйреніп кетті дедім, қазір сенің кітабың десе бәрі өліп қалады. Содан бір кезде бейшара ебіл дебіл болып жылайды ғой маған Джохан Харри. Сәке дейді, сенің айтқан әңгімең, мен ішімді ауырымды суығып жіберді мені.
хабарлашы дейді, сен поштаға хат кетпей жатыр дейді, мен агентіме ба жалғаншы дейді. Тірлікті істейікші дейді ол маған. Өз Лондонда отыр пақыр. Соған шыдай алмай голосовой жіберді бір кезде. Мен атымды айта алмайды, Санжар деп. Қуаныштан толқып тұрмын, құдай білсін. Соны енді Йохан Харидің дауысын естіртіп қояйын сіздерге. Sanjay, I just want to say I really, really appreciate your work and what you're doing. I'm really moved by it. Толқып көзіне жас алып сөйлей алмай қалды. Жылап қалды бишара, көңілі жұмсақ екен. Соған қарап ойладым, бұл өзі сол ата-бабалар сол кезінде осы Батыс Қазақстан жан кеткен жаңа или болмаса сол екінші дүниежүзілік соғыста пленге түсіп қалып соқтағып кеткен қазақтардың ұрпағы ма екен деп өзімізге жақын тартып. Соны енді кейіннен кітабын аударуға тегін рұқсат беріп жатса, өзіміздің 300-дің біреуіне кіргізіп қазақ боламыз, құдай қаласа. Так, сонымен шындаға Харидан рұқсат бар, зеленый кеттік бүгінгі әңгіме. Тақыр бас келіп қалды, қазір шығарып жіберейін. Ей, ұрсып жатыр саған, оны мешать етпе дейді, бар, ана жақ есік жақ, боғасың, келесің, бар. Қыздар, мынаған неге болыңдар, болдыңдар, кіргізіңдер. Тақыр басы негізі жақсы бала, просто нағашыларына тартқан кезде сөйтіп бүлдіреді. Так, кеттік. Так, сонымен төртіншіге келдік. Не үшін адамды есейген кезінде қара басып, кескен тедектей сұлатып түсіреді деген темаға келе жатырмыз, депрессияға. Сонымен біріншісі мағынасыз жұмыс болды, екіншісі жалғыздық болды, сол түсімнен ажырау. Үшіншісін кеше тарқаттық. Құнары жоқ құндылықтар, сырты жылтыраған, іші қалтыраған, түкке тұрмайтын фуфло рекламадағы заттардың соңынан жүгіру. Осы сол жаңағы жылтырақтың артынан кете берсең, кете берсең, соның бір күні ана дүниеден бірақ шығасың. Так, төртінші себеп. Disconnection from childhood trauma. Балалық кездегі травмадан болатын ажырау сол түсімнен. Так, бұл әңгіме енді біздің Джохан Хари ініміз, бауырымыз десек те олады, өзіміздің осы сол аталар кіші жүз бе екен, орта жүз бе екен, ұлы жүз бе, арғын ба, дулат ба, сол байлы ма, сол біреуі ғой енді деп қойып, деп айта берейік енді өзімізге жақын тартып, өйткені ол бізге хабарласып отыр ғой. Сол бұл ініміз Америкадағы Винсент Фелит деген ненің врачтың, психиатрдың несіне кетті, офисіне. Енді ол әңгімесін бастайды. Енді Винсент әңгімелеп жатыр. Төртінші себебі жайында. Ол былай болды дейді. 84-85 жылдары Америкада жаңағыдай кәдімгі 180, 200, 250 килограммға дейін салмақ жинайтын қыздар мына офиске кірген кезінен есіктен зорға кіреді дейді ғой, мына буаз сиырлар сияқты. Содан мыналар тұрады да дейді, бұл мынау қаяқтан шыққан нәрсе, бұрын көрмеген заттар. Сонымен енді жаңағы мына бейшара жаңа тәбетін тежей алмаған тамақты көп жейді. Содан деп ойлайды ғой, бәрі солай ғой, енді бас солай басталады. Содан жайлап ана семіздер көбейе бастайды ғой. Содан уже бұлар енді ғалым ғой, енді көзі ашық. Сонымен ойлап дейді, мынау что-то мынау көбейді ма уже эпидемия сияқты, оның себебі бір түпкі себебі бар деген сөз мынаның, бұл бұндай емес мынау. Сонымен қазір міне деп отырып алып қазақтарға, біз енді бұның түпкі себебін білмейтін ағайын тума туыс бауырлар, отандастарға айтсаң, енді анау мынау фаст фуд жейді, бәлен қылады, дүкен қылады, жаңағы әртүрлі нәрселерді айтамыз ғой, енді жаңағы мешкей дейді біреулер, сондай сондай. Оны бұлар да айтып жатыр, ондайларды, жаңағы андан болуы мүмкін, мынадан болуы мүмкін, фаст фудтан болуы мүмкін дегенде. Бірақ мына Винсент деген жігіт өте зерек, ақылды. Бұл тұрады да айтады, жоқ олай болмайды деп. Сонымен бұл команда жиналады дағыны айтады, нөлден бастаймыз дейді, семіздіктің сырын, құпиясын ашуды нөлден бастаймыз. Ана алдыңғы предубеждение дейді ғой, уже преджудис, қоғамда қалыптасып қалған ескі пікірлерді есепке алмаймыз, нөлден бастаймыз дейді. Сонымен тұрады дағыны бұлар сол нөлден бастаған кезде семіздікті тексереміз деп, о жаңа анзайетимен депрессиядан бірақ шығады ғой. Енді қалай шықты деген кезде
соны булар тараптагыны мындай мына мен де сүйтүп ойлайтын тугым мына көп адам сүйтүп ойлайтынын билмейтиндер ана 200-250 килограмм салмақ жинап алған сен біз әйелдерді еркектерді көргенде біз ойлаймыз ғой мынаны тамақ бермей бір бөлмеге қамап қойса ана қарындағы майды жеп 6 айда ма 10 айда ма таусап содан кейін жаңағы сырықтай болып қалады деп оны бұл да солай ойлаған екен да отырып ойлаған ғой мынаған вообще тамақ бермей қойса біз сияқты ораза қылып қойса не істейді екен ана қарындағы майын жемей екен түйе жаңағы аштықта жаңағы өзінің өркешін жеген сияқты я болмаса қыстың күні ұйықтағанда аюлар табанын сорады ғой майын сол сияқты өздерін сора ма сормай ма соны дейді сөйтіп ойлап жүрген кезінде винсент бір күні бір қолына жаңалықтан бір хабар оқып қалады сөйтсе дейді мына англияда кезінде мына радикальный нелер болды ғой солтүстік ирландияның жаңағы ұлтшылдары мына англиядан бөлінеміз анау мынау дейтін солар әртүрлі теракт ұйымдастырып жаңағы жарып үйтіп жүрді ғой 80-ші жылдары соның ішінде жаңағыдай сол террор жаңағыдай бір жарумен анаумен мынаумен или соғыл жаңағы солтүстік ирландияның тәуелсіздігін қолдайтын жаңағы майда майда секталардың бір мүшелерін ұстап алса аямай соттайды ғой әкесін танытып сол түрмеге түскен кезінде басында оларға жаңағыдай бөлек өздеріне бөлек униформа беріп одан кейін бөлек андай не қалаған жұмысыңмен айналысасың деп бөлек қарайды екен соны кейіннен жүріп тыдаған жоқ бұларға бұндай привилегия бермейміз елден ерекшеленіп тұратын кто они такие вообще давай мынаның бәрін бірдей киіндіріп бірдей істетіңдер сөйтіп еді дейді жаңағы ирландықтардың бәрі протест жариялады дағыны страйк дейді жаңағыдай забастовка біздегі сөйтті да бәрі жаппай аштық жариялап жатып алды дейді енді елдің бәрі ойлаған ғой енді ана бұл ұзаққа шыдайды бұл аштықпен ана қарындарына жиған майын жеп жата береді аю сияқты деп сөйтіп еді дейді көп ұзамай тарс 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 өліп қалды дейді аналар соны бәрі таң қалды дейді мына әлі былай денесінде әлі май көп қой былай аштыққа былай өлмеу керек қой неге өліп қалды бұлар сол алды да тексеріп дейді соны жаңағы судмедэкспертиза өліктердің бәрін сойып жаңағы шығарады сөйтсе дейді олар мына жүректеріне аса қажетті бірінші калий екіншісі магнезиум жетіспей қалды дейді сол екі элементтің жетіспеуінен алдарың жүректері тоқтап қалған хотя қарындарында жеткілікті май жиналып тұрса да қызығы адам деген сонымен тұрды дағыны бұл ойлады дейді ал егер адамның жүрегіне қажетті сол калий мен тек қана магнезиумды беріп басқа тамақ бермей қойса не болады онда онда ана өзінің қарындағы майын жеп мына жүрегі осымен жұмыс істеп тұра бере ма деп айтты дейді соны былай дейді онда бір екі үш айға шыдауы мүмкін бірақ екі үш айдан кейін бәрі протеин жетіспейтін болса ол бәрі жүрегі тағы тоқтап қалады деп айтты дейді онда протеиннің жетіспеушілігі неден болады онда давай енді протеин жеткізіп беріп тұрайық ана екеуіне қосып жаңағы калий мен магнезиумға деп айтты дейді онда қанша ай болады оны тұрды да айтты дейді онда бір жылға дейін майын жеуі мүмкін жаңағы ана спячкада жатқан аюлар сияқты бірақ ол бәрібір си витаминінің жетіспеуінен ол тағы өледі деп айтты дейді сонда тағы бір екі витаминдер бар ал егер оларды осы витаминдерді ғана беріп қалған тамақ бермей қойса ше онда не болады деп айтты дейді содан бір медициналық бір журналдан қарады дағы винсент диетаны мынандай түрін жасауға болады екен яғни жүрегі өліп қалмайтындай соғып тұратын витаминдерді ғана береді дағыны қалған тамақтың бәрін кесіп тастайды сөйтіп өзінің диетасын жариялап еді дейді так бұған дейді офисіне жаңағы адамдар келе бастады дейді бәрі 200-250 килограммнан ұрып тастаған сен еркегі бар әйелі бар мынандай болып ана жерден соны келгеннен кейін айтты е біз бармаған диета жоқ айналайын андай аштығың бар ма мынандай аштығың бар ма бәрін көріп сақтық ел мені мазақтады қорлады әкем ұрысты біз естімеген в общем қорлық мазақ жоқ бұл өмірде арықтайықшы айналып кетейін мына бәле болды мына тәбетімізді тия алмай жатырмыз деп содан бұл тұрды да айтты дейді әкеліңдер онда менің бір программам бар өзім ойлап тапқан бір диета сонымен істеймін сонымен алды да өзінің диетасына отырғызып қойды да кәні көрейік деп айтты дейді сөйтіп еді бұның методы бойынша зырылдап тұрып аналардың қарындағы май деген жоғала бастады дейді ғой енді былай жалпы теориясы бойынша бір жылда 130 килограмм лақтырып жібереді екен сонымен бұл таң қалды дейді о бұған дейінгі бірде бір диета анандай салмақ лақтыра алмаған ғой мынау деген енді килограммдап ұрған ғой шара майды лақтырған ғой ана жер мынаның программасы сонымен елдің бәрі таң қалып коллегалардың бәрі қол шапалақтай молодец винсент деп сонымен бұл программаға кімдер қатысып алады десеңші дейді неше түрлі атақты жұлдыздар жаңағы быттиып семіріп кеткен былай танымал адамдар анау мынау бәрі келіп сонымен ойбай құтқар деп жаңағы есіктен зорға кіреді дейді байқұстар семіріп енді әңгіменің қызатын жері осы жер аналар демдеп жатыр ғой салмақ тастап жатыр ғой біз енді ол салмақ тастаған сайын адам өзінің денесіне қарап
Мені 10 килограмм тастадым, 15 тастадым деп қуанып секіріп билеу керек қой біздің логикамыз бойынша. Аналар 30-40 килограммды тастап уже арықтай бастағанда денелерінің көз алдында өзгергенін көрген кезінде дейді. Қуанып, шаттанып секірудің орнына қайғырып, вообще шөгіп кетті дейді. Соны до того қорыққандары соншама дейді, біреулер вообще мына программаны тастады тағы дейді, қашты дейді үйлеріне. Өз еріктерімен келген, солар қашқан арықтап жатқан кезінде. Енді біреулер тұрып тағы дейді, арықтатып, өзің ойлап 180 килограмм бір қызды, 60 килограмм бойын түсіп тастаған ғой мынау. Бакарма инел қып қойған, 16 жасар қыздай қып қойған. Бұл неге жағы, выпускной вечерге баратын қыздай. Содан не керек, аналардың бәрі патырлап қашты дағы дейді, баяғы жейтін тамақтарын опырып жеп, бір ай, екі ай, үш айдың ішінде, бәрі 180 килограмм, 150 килограмм қайтадан жинап алады дейді. Мынандай болып. Соны енді дейді, мына біз бізге айтса қазір біз бәріміз боқтаймыз ғой аналарды отырып. Ақмақ, өлетін бала мола қарай жүгіреді деген. Жақсылықтың қадірін білмейтін, сиыр сипағанды білмейді, жаман сыйлағанды білмейді деген деп шығамыз ғой мақалдатып жаңа қазақшалап. Анай Винсент деген дейді, өте ақжүрек альтруист еді дейді. Ол дейді аналардың бәріне, мен сендер үшін қолымнан келген бәрін жасадым, мынау не еңбегімді ала кетті деп қолын шошайтып, ол мораль оқыған жоқ дейді. Ол ананың түпкі себебін түсінуге тырысты дейді. Яғни мынаның ар жағында не бар? Нағып бұлар өздері ойбай құтқар деп келеді да, енді сен одан 60-70 килограмм салмақты лақтырған кезде олар үрейленіп қашып кетеді. Қуанып секіру керек қой енді. Так, бұл қалай болды деді дағыны. Сендер арықтаған кезде қандай көңіл күйде, қандай сезімде боласыңдар деген бір сұрақты ортаға тастайды енді ол. Сюжет дағыны бір 29 жасар Сюзана деген жүзімдей үзіліп тұрған қыз күнінде мынандай десең, жағы кірпіктері найзадай, көзінің қарашығы деген қарақаттай осы, жағы иығы түзу найзадай дейді ғой. Сондай бір әдемі красавица қыз 180 ба 5 ба килограмм жинамаған, сон бұған келеді ғой. Осыны алаттағын зырылдатып отырып жаңа өзінің программасымен қуған кезінде айландырған бір үш ай ма төрт айдың ішінде 60 килограммға демді түсірді дейді ғой, сарт еткізіп. Соны дейді ана Сюзананы жіберген дейді, ал енді бәрі таң қалды дейді. Енді 60 килограмм деген мен айтатын, мен мысалға 58 ба 59 ба килограмм, сонда мен салмағым алып келген ғой 180-ді. Соны дейді ана Сюзана кеткен дейді, осы инелікті болып үш айдан кейін қарасам дейді, мынандай болып баяғы 180 килограмм қайтып жинап алған ғой. Соны бұл тұрады да айқайламайды, ұрыспайды, сөйлесіп неғылмайды, просто Сюзана. Так, не үшін аппетитің ашылып кетті? Бұл сенің қайтадан жаңағы тамақты опырып жеуіңе түрткі болған қандай бір оқиға бар, айтшы маған деп айтты дейді. Сол кезде Сюзана тұрды дағыны, иә мен жаңағыдай әдемі қайтадан красавица болдым, бірақ жұмысқа барып едім, жұмыста бір әйелі бар бір еркек маған тиісті дағыны, сондай нездоров маған предложение жасады, ұялмағы ұятсыз десе. Мен анадан қорқып кеттім, дотор офисте отырған кезде. Үйіме қашып келдім дағыны, қорыққанымнан тамақты жей бердім, мынандай болып семіріп алдым дейді да. Енді анау маған енді қайтып ондай предложение жасамайды дейді да. Енді мынандай, енді 180 килограмм қызға енді кім енді ойнап күлейік деп ұсыныс тастайды мысалы. Жақсы деді сосын, тоқта, уже жіптің ұшы қолға түсті, міне бір нәрсені ұстады. Сөйтті дағыны енді мынандай сұрақ қояды. Сен ең бірінші рет қашан семіріп бастадың деген сұрақ қояды. Жалпы осы өміріңде алғаш рет семірген кезіңде қай жасында едің сен? Сонда 11 жасыңнан бастап бірден салмақ жинай бастадым дейді. Сон тұрады айтады, 11 жасыңда сенің араныңды ашып жіберетін қандай оқиға болды дейді. Қазір телефонға келіп тұр екен ғой, тақырып осы ма? Бір. Есік жауып кете. 11 жасыңда қандай оқиға болды? Семірердің алдында бір нәрсе болды ма деді дейді. Сонда жаңағы Сюзана деген қыз отырып, иә болды деп айтты дейді. Не болды деп еді? Өзімнің атам мені изнасиловать еткен, мені зорлаған деп айтты дейді. Енді бұл жерде бұл жазбаған өзінің туған атасы ма, жоқ әлде өгей атасы ма. Енді Америкада ажырасу көп болғаннан кейін көбісі жаңағыдай артынан еріп келетін қыздар бар, еріп келетін балдар бар.
Солар негізі қорлыққа, зорлыққа, зомбылыққа солар ұшырайды ғой. Бірақ өзінің атасы да болуы мүмкін. Енді сіздер қарғамай, сыламай, ойбай, кәпірлер жүрген жер сол, шошқан кетін десең осындай боласың, бәлен бәшін деген сияқты жанда морализмге кірмей тұра тұрыңыздар, иә? Сәл асықпай, трезвы, кәдімгі былай ақылды, көзі ашық қазақтар сияқты кірейік. Мынау өзінің қызына шабу деген ауру бар ғой, ол мына руханият, мына не деген әлсірейтін болса, ол кез келген жерден бұрқ етіп тесіп шығуы мүмкін. Даже Қазақстанда мысалы біз миымызға кірмейді деп ойлаймыз осындай нәрсе. 88 жылы ма, 89 жылы ма алғаш рет мына Шымкентте Замана деген газет шыққан. Кейін осы оқиғаны Жасалаш газетінде Айуан әке деген атпен 89 жылы ма мынандай мақала жарылып Қазақстанда ол өгізді. Иә, Жасалаш газетінде осы бір шум болған. Сонда бірінші Замана жазды. Сонда Шымкент облысының Ленгір ауданында бір қазақ шал өзінің қызына шапты да, соны туғызып тастады ғой. Сол дегеннен сұмдық, кейін соттап жерді оны. Еще оңдырмай соттады, 18 жылы ма бір бөлек айдап жүрді ананы. Так, сондай оқиға ол барлық жерде болады, айтайын деп отқам. Сол мен жерде де ана Сюзан айтады, мен өзімнің атам 11 жасында мен зорлаған. И содан бастап мен қорқып тамақ жеп мынандай. Сон енді алдыдағыны жаңағы 180-ге патологқа барған кезінде 27-28 жасында алдын 60 килограммға қайттан түсіріп қойды, 3 айда қайтып көтеріп алды. Так, енді ақ көтеріп алды. Так, енді сұрақ кетеді. Енді Винсент осы Сюзанадан кейін үш түрлі сұрақты ортаға тастады енді. Так, салмақ тастаған кезде қандай сезімде боласың, көңіл күйде боласың? Бірінші сұрақ. Так, ең бірінші рет салмақты қай жасыңда жинадың? Семіріп бастаған кезінде тамақты тоқтамай жей беретінден алдын өміріңде қандай оқыс оқиға болды? Осы үш сұраққа жауап беруің керексің. Осы кезде бұған мына арықтаймыз деп 183 семіріп кеткен адам келеді. Obesity дейді олар жаңағыдай. Сол obesity-ге ұрынған 183 адамға осы үш сұрақты лақтырады. И сол кезде уже белгілі болды дейді. Ана адамдардың 55% кішкентай кезінде 12-13 жасында, максимум үлкендері 18 жасында изнасилование, зорлыққа ұрынған. Сон тұраптан неге деген кезде көрдің, енді осы жерден барып шығып отыр аналар. Так, қазір оны туралы айтамыз. Ішінде еркектер де бар дейді. Яғни, еркектер де зорланған. Енді бұны, ойбай, ол еркектер нағы ондай деуге не амал, көбісі шіркеуде болады бұның. Өйткені шіркеуде болатын себебі мына христиан жұртының ең теологиясында кеткен қател осы ғой. Бұларда ана біздегідей пайғамбар сүндеті деген сүндет жоқ қой. Ана Ғайса пайғамбарды ана бойдақ кезінде асып өлтірді дейді ғой енді бұлар жаңа. Соған байланысты бұлар үйленбейміз дейді дағы, ана манақ болады да, шіркеуге барады да, енді дінге жас кезінде өздерінше енді өзің көп алмасай деген сияқты өздеріне көп алып қояды. Мен де жаңа Ғайса сияқты үйленбей өтемін, мен өмір бақи манақ боламын деп кірерін кіріп алады да, одан кейін қиналған кезінде ана сол шіркеуге келіп жүрген 12-13 жасар ұл бала ма қыз бала ма қарамайды, соған шаба береді. Сол мыналардың көп болатын себебі сол. Ол туралы подробно білгілеріңіз келсе интернетке кіресіздер дағыны. Центр внимания деп орыстар аударды. Spotlight деген ағылшын Америка түсіріп өте қатты шум болды. Сол киноны көрсеңіздер, соның ішінде шіркеудегі поптардың, ксендздардың, папаздардың кішкентай балдарды қалай изнасиловать ететін жерде жаман айтып, 2 сағат соны расследование жасап жүрмесіздер. Так, сонымен бұл пақырлар жаңағы 183 семіріп кеткен адамның 55-і изнасилование. Кішкентай кезінде болған бәрі. Так, деді. Бұған дейін мына семірген адамдар сондай бір бақытсыздықты, осындай бір травманы бастан кештік деген бірде бір адамның миына кіріп шыққан. Бәрі жаңағы фастфуд жегеннен болады, анадан болады, мынадан болады, жалғыздықтан болады. Сосын жаңағы одан жаңағы біздің жаңағы моралист қазақтар сияқты мына ішінде моралистер кіріп алып, нәпсің тимайсың ба, бәлен бе, үшін бізді жаңағы алла тағала сынаққа жаратқан, бізде қазақта сондай сөз бар, жаңағы малдың семізін соғым дейді, адамның семізін боғым дейді, сенсің боқ көтерген боқтың қабы деп алынып отырады соң. Бірақ ешқайсысы мына пақыр бейшара кішкентай кезінде бір зорлық зомбылық көрген ау, мына содан ау деген бір адамның миына кіріп шықпаған ғой. Осы семіздер де айтпайды, өйткені бұл бейсаналы түрде болып жатыр. Яғни рациональный болмайды. Мен осындай кішкентай кезімде зорланып қалдым, мен енді осыны ұмыту үшін мен тамақ жеймін деп ол ақылмен кірмейді. Ол не болып не қойып жатқанын білмейді, бейсанадан. Мына обалы не керек енді? Бейшара Зигмунд Фрейдтің бір ашқан жаңалығы осы. Мына адамның әрекетінің 90% бейсаналы болады, и оның бейсаналы болатының пәленбай проценті кішкентай кезінде травма болады, осы травмадан болады деп сол Фрейд бұны негізі әу баста айтып жүрген. Енді әділдігін айту керек, Фрейд бұл жерде рас. Дәл осы темада Фрейдтің теориясы
шынға айналады. Оны атырсат ете алмайсындар. Так, содан енді бұл айтып атыр. Мынау дейді, жындының тірлігі ғой дейді. Ол өзі кішкентай кезінде зорлық, зомбылық көріп дейді. Соны ұмыта алмай бейсаналы түрде қорққаннан жаңдай еркектер тағы мен зорлап тастамасын деп семіріп кету үшін бейсаналы түрде дене өзін сақтау үшін, болмыс өзін сақтау үшін семіріп кет, сөзсіз жаңдай сұлу болсаң жағы еркектер сұқтанады. Семіріп кетсең саған ешкім тиіспейді деп ана миының подсознаниеден тупсанадан сигнал жіберіп отыр ғой. Сөйтіп семіріп баратқан адамдар шақырып алып сен ананы же, мынаны же, анаға мынаны қос, оны диетаға отырғызу дейді. Ой, вообще жынды адам, абсурд деп жазған мына жерде. Так, кеттік ары қарай. Енді бұлан былай дейді енді. Адамдарды жинап алады дағыны, ей, сен қалай семіріп кеттің деп сұрамаймыз. Не үшін семіріп кеттің деп. Көрдің ба? Не үшін деген сұраққа біз тағы айналып келдік. Мына байқасаңыздар, логотерапияда біз постоянно айтамыз, қайта-қайта жиі-жиі. Бұл қалай бай боламыз, қалай тұрмысқа шығамыз, қалай үйдің ішін бір нәрсе қыламыз деген жағдай, қайтсем, не істесем жолым ашылады деген сұрақтарға логотерапия жауап бермейді. Бұл барлық ситуацияға, барлық құбылысқа, өмірдің кез келген ситуациясына логотерапия не үшін деп сұрақ қояды. Не үшін бұлай болып жатыр? Бұның мәні не? Бұның түпкі мәні не? Бұл әлем жаралмай тұрып сен қандай миссия мойныңа жүктеліп өт деген. Бұлар да тұрады дағыны енді айтады. Жо, болды енді сұрақты. Не үшін семіріп кеттің деген, не үшін деген позициядан кіреміз дейді. Сонымен тұрды дағыны енді үш категория шығарады. Біріншісі, не үшін семірдің ал? Сон біріншісі айтты дейді. Егер мен семірмесем, мен сұлу қызмын деп айтты дейді. 18-16 жасымда мен еркектер деген көрсе жаңдай сұқтанып екі көзін ала алмай қалады, сосын бір екі рет зорландым, содан кейін құрысын дедім дағыны. Осылай бейсаналы түрде семіріп кеттім. Қазір мен жаңағы 200 килограмм болып, түрім енді семіз адамда қай бір енді ол бір не қалады, бір көркемдік қалады, ажары қалады, бітеді ғой шама шаруасы. Есесіне еркектер жоламайды, маған ешкім қырындамайды, ешкім шаруасы жоқ, тыныш өмірімді сүремін деп айтты дейді. Бір. Так, екіншісі, түрмедегі семіздер айтты дейді. Біз мына семіз болатын себебіміз арық болсақ бізді жаңдай не қылады, издеваться етеді мықтылар. Семіз болып жүрсең өзіңді физически бір жаңағыдай мықты адам сияқты сезінесің дағыны, ана есіктен әрең кіріп әрең шықсаң адамдар сенен бейсаналы түрде қорқып тұрады, бізге бұл бір батырлық сыйлап тұрады деп айтты дейді. Семіздік түбі ар жағында қорқыныш жатыр ғой, біреу салып тастайды деген. Үшіншісі, мына кішкентай кезінде қорлық көрген, зорлық көрген, жаңағыдай зорлық зомбылықтың неше түрін көргендер бар ма, солар мына қоғамға кіруге, коллективке араласуға, жалпы адамдардан қорқатын болып қалады ғой. Адам жиналатын жерден қорқып тұрады. Сондықтан бұлар адам жиналатын жерге кірмеу үшін 200 килограмм салмақ жинап аласың дағыны, сосын резюме тастайсың дейді жұмысқа. Сенің ана 180-250 килограмм салмағыңды көрген кезде, мынау бір жатып ішер паразит қой, мынау жұмыс істейтін адам емес қой дейді да, сразу сенің резюмеңді лақтырып жібереді дейді. Сонда не жатыс десе, енді қайтем енді, мен ешкім жұмысқа алмайды дейді да. Сонда жалқаулықтан емес, ана адамдардың қоғамынан, адамдардың тайпасынан қорыққаннан, адамдарға деген үрейден ана жұмысқа бармайды. Көрдіңіз? Сөйтті. Семір болады, сосын резюмені тастай береді. Енді сағанда офисіңе дәу 250 килограмм салмақ тартатын бір қыз, ағаймен жұмысқа алыңызшы деп келіп тұрса, сен жұмысқа алмайсың, мынаны тойдырып кетемін дегенше айналайын, сен компанияң банкрот болады ғой. Ал анаған сол керек, еш жерге алмайды дейді, жалғыз өзі жата береді. Енді естественно бұлардың енді өмірі қысқа болатыны, енді өздерін өздері өлтіріп тастайды ғой. Ана семіздердің бәрі ол жасына жетпей өліп қалады, өйткені ана жүрек шыдамайды, ана үлкен денені қан айдап тұру деген. Так, сонымен бұл тұрады дағы мынаны айтып жатыр. Енді бұл дейді мынандай нәрсе дейді, бір өрт шығып жатса дейді, будақтап түтін шығып жатса дейді, сен ана пожарниктер барған кезде бұл жерде жоқ балам, бұл сол істейді, соны алып кет, тақырбасқа зарядка іздеп жүр, есі жауып кет. Енді қара, будақтап түтін шығып жатса дейді да, сен барып түтінді өшірмейсің ғой дейді да. Мысалы сен ана өрт сөндіретін нелер мамандарды шақырған кезінде, пожарниктер барған кезінде ол аспандағы түтінмен төбелесіп жүрмейді ғой дейді да, қара түтінмен. Олар біледі үйдің ішінде парылдап бір жерде жаңағы от жанып жатқан дейді, келеді да сарт отты өшіреді, түтінді құриды дейді. Сол сияқты мына семіздік деген дейді, ол бір түтін сияқты дейді да, бұрқырап сыртқа шығып жатқан. А негізінде ар жағына түбіне үңілетін болсаң, бұны Франкл жақсы берген логотерапиясында, субъективті негіз дейді мынандай. Яғни субъективті негіз деген адамның мынау болмысының ішіндегі, оның ішіндегі рухани жағы ғой. Рухани болмыс, болмыстың болмаса руханиі, тәңірлік қыры деп айтады. Соның ішінде адамның өзегінде жаңағы не парылдап өрт болып жатыр ана жерде. Баяғы көрген қорлық, зорлық, зомбылық
сол ана жерде конфликт болып отырған жерде. Енді сол сыртқа шыққан кезінде, жаңа манифест дейді ғой, сыртқа прояв болған кезінде семіздік болып шығады ана жерден. Так, енді осыны жаңалықта ашқаннан кейін бұлайлайды ғой енді. Айда әкесін танытам енді, мен шешем бұл проблеманы деп. Винсент осы данныйларын бәрін жинап алып, пациенттермен сөйлесіп болғаннан кейін бір ғылыми конференцияға барады. Сол конференцияға барады да жаңағы шабыттанып отырған, мен сөз сөйлеймін деп, қазір елдің бәрін таң қалдырамын, бәрі менің аузыма қарайды деп. Сонымен алады, біз семіздікті таптық, осындай диетаға отырғыздық, оның түбінде деген осындай зорлық, зомбылық, изнасилование жатыр екен, бәлем, пәштін, міне, соны жоймайынша, оны деп. Сөйтіп елдің бәрі таң қалады деп отырған ғой, сөйтсе ана докторлардың бәрі тұрып, десе сол ана ақымақ ана кімдердің жаңағы өтірікшілердің сөзін сеніп жүрсің ба? Ана тәбетін тия алмай қалған жалқау, өңшең, жатып ішер паразит сұмырайлардың бәрі жаңағыдай семіріп кеткендерін ақтап алу үшін өтірік ойбай, кішкентай кезінде атам зорлады, көршім зорлады, бәлен зорлады, түген зорлады, өтірік айта береді олар деп айтты дейді. Сен сенбе оның сөзіне? Қандай дәлел оған? Соны осындай қарсы аргумент айтылған кезінде Винсенттің жағы түсіп кетеді ана жерде. Енді дәл бұндай біреу ғалым адам қарсы шығады деп ойламайсың ғой, мысалы елдің бәрі шу деп қосылады деп ойлайсың ғой. Сонымен в общем да дейді да, бұл басына шоқпар тиеді таған кетеді ғой ана жерде есеңгіреп, мынандай да қызық болады екен деп. Енді бұл бұны дәлелдеп мен сіздерге көрсетемін дейді ғой, енді бұл да беріле салмайды ғой. Енді команда жинаймын дейді, осымен күресетін. Сөйтеді тағы Роберт Арна деген бір специалист табады. Ол темекі, наркотик адамның денесіне зиян беретін қандай жаңағы не бар, соған ілініп қалған насвай ататын ба, темекі шегетін, наркотик, оны бізде дінде макрух дейді ғой жаңағы. Насвайшылардың бәрі бұл харам емес, макрух деп тұра береді ғой, ма даже намазхандардың өзі қалтасында пашки насвай жүреді ғой. Сол макрухпен күресетіндер екен да жаңағы Роберт Анда деген. Оған Америкадағы Centers for Disease Control дейді, ауруды бақылайтын орталық бар дейді, Американың ғанда агентство сондай. Солар осы денсаулық реттеумен күресетін, егер бір приложение ұсынатын болсаң, саған грант береді, ақша береді. Солардың бұлар бір сол неден орталықтан ақша алады тағына мынандай не қозғалыс құрады. Adverse childhood experiences дейді. Балалық шақтағы көрген қорлықтың балалық шақтағы көрген қорлық деп ала салайық, иә. Сөйтеді тағына ал кеттік дейді. Сөйтеді де бұл 10 мынандай қорқынышты категория жасайды. Бон страшный дейді ғой жаңағыдай. Так, оған не кіреді? Кішкентай жаңағы семіздердің бәріне или адамдарға, жаңағы халыққа қояды бұл сұрақты, қарапайым халыққа. Кішкентай кезіңде сексуальный зорлық көрдің ба? Эмоциональный қорлық көрдің ба? Біреу сені кекеш, анауына, бәлем, бәшін, мынандайдан туған жаңағыдай деп қорлады ма, мазақтады ма мысалға? Болмаса сені жаңағыдай көзге ілмей қою. Білесіңдер ме, мектепте жүрген кезде кейде бір анау мектептің балдары класта бір ықпалды біреудің маңайына жиналып алады да психически әлсіз баламен амандаспай қояды, оны орталарына қоспай қояды, вечеринкаға шақырмай қояды, өстіп ананың жанында игнорирует етіп қорлайды ғой, соны да кіргізеді. Сондай 10 оқиғаны алады категорияны, сөйтеді тағыны енді осы бойынша жауап бересіңдер дейді да. Енді осы 10-на жауап бергеннен кейін ең соңында сіз депрессияға түсесіз ба деген сұрақ қояды. Яғни қара басып құлайсың ба, өзіңмен өзің жылайсың ба, жатып алып жеке өмірге сыймай көкірегің жаңдай қарсы айырыла ма дейді ғой. Соны осы анкетаны осы 10 сұрақты алады тағыны Сан Диегодағы 17,000 адамнан алады. 17,000 17,000 деген айналайын ау, бір ауданның орталығын түгел от үйді аласың деген сөз ғой. Еңбектеген баласынан еңкейген кәрісіне шейін. Так, бұның 17,000 адамның негізгі бөлігі қалталы, бақуатты, жақсы табатын адамдар және біразы кәрі адамдар. Жасылы 50-ден жоғары деп алайық. Сосын тұрады тағын осы 17,000 адамның анкетасын жинайды. Сөйтеді тағын алып қарап қаса, ой, вай, ана 17,000 адам. Енді бұл жабық анкета болғаннан кейін аналар жаңдай, мен 10 жасында шіркеуге барғанда бәленше бүйтті, мен бәлен жасында мен өзімнің әкем бүйтті, бәлен жасында мен шешем қорағамап қойып қорлаған, бәлен күн тамақ бермей қойған деген сияқты жағдай кеше ғана өткенде айттық қой, Оксана Малаяны әке шешесі алып далаға лақтырып жіберді, иттің ұясына кіріп кетті деген сияқты. Сондай бір жерге лақтырып жіберді ма, соның бәрін жазады. Сөйтеді тағыны, иә, депрессияға түскендерін. Сонда мынаның
енді ана 17 мың адамның анкетасын есептеп анан бәрін процентке шағу деген не деген қиын. Соның ішінде егер жаңа 10 категория деп алдық қой, жаңа көрген қорлық, қорлықтың 10 түрі дейік. Соның егер 6-ау сенің басыңнан өтетін болса, сенің депрессияға ұрынып шалқаңнан түсу ықтималдығың так 5 есе өседі. Ал егер 10 қорлықтың 7-ін, егер 7-ін көретін болсаң балалық кезінде, онда сенің суицидтен өлуге деген ықтималдылық 100-3 дейді. Яғни 100 адам сондай 100 адам балалық кезінде қорлықтың 7 түрін көрген болса, соның 3-і однозначно өледі, өзіне өзі қол салып өледі. Минимум 3 адам. Одан жоғары болуы мүмкін, төмен болмайды. Түсінгенсіз бе? Так, сонымен тұрады тағына, мына осы результатты 17 мың адамның нәтижесін шығарған кезінде, жағына мақұрықпен күресіп жүрген Роберт Анда бар ма, соның өзі ұлақ қалды дейді оны. Ойы бай, мына не деген ауру, қара, бізге білінбейді мысалы. Қазақстанда да сен білмейсің ғой, адамдар офиске келіп кетіп, жұмыстарын жасап, тойханада бәрі секіріп билеп атыр мысалға. А оның ішінде не травма жатыр, не қайғы, қасірет жатыр, сен білмейсің ғой, саған айтпайды ғой оны. Осында анкета алған кезде бетіне қалқып шығады аналар. Сол сіздерден ойлап отырсыздар ғой, Америкада сондай көп екен, Құдайға шүкір, біз қазақ болып шыққан жаратылғасын, бізде жоқ деп. Қақтан білесің, сен анкета алып отырған жоқ қой, сен ешкім кеп. Так, сонымен тұрады тағыны, енді осының ішіндегі ең қауіптісі қайсысы, жаңағы 10 категорияның ішінде. Сіздер енді бүйтіп айтайын деп тұрсыздар ғой, сексуальный абьюз. Сексуалды зорлық, сексуалды қорлық бірінші орында тұрады деп. Олай емес. Бірінші орында emotional abuse дейді. Эмоциональный зорлық. Біреуді сөзбен қорлап, біреуді жерге тығып жіру. Бұл ең қауіпті нәрсе. Кішкентай кезінде. Сондықтан да, мына дінде біз не үшін үйретіледі, не үшін мына қиссаларды біз айтамыз, не үшін насихаттаймыз. Соның бәрі осы жерден шығады. Адамды эмоционально қорлауға болмайды дегенді дін ғылымы жақсы жасаған. Яғни айтады ғой, жалғыз десең Алла Тағалаға тілің тиеді, жетім дейтін болсаң Мұхаммед пайғамбарға тілің тиеді, әкесіз өскен дейтін болсаң, әкесіз туылған дейтін болсаң Ғайса пайғамбарға тілің тиеді, Сахау дейтін болсаң Мұса пайғамбарға тілің тиеді, аузыңды байқап аш дейтіні осыдан қалған. Көрдің бе? Оны дін соны білет, ана эмоционально қорлау адамның қандай оның есейгенде салдары болатынын білет дін ғылымы. Білгендіктен де осыны жасап тастайды. Ана не үшін пайғамбарлар сондай қылып қояды? Мысалға Құдай Тағаланың қолынан келмеді дейсің ба? Мысалы Хазірет Мұхаммед алейхиссалату уассаламның әкесін, шешесін сау саламат қылып, соны жетім қылмай өсіремін десе, сол Құдайдың құдіреті жетпей қалды ма мысалға? Әдейіге әкесі мен шешесін алады тағыны, пайғамбарды жетімдіктен өсіріп жетілдіреді. Енді сен бір жетім адамға, сен білеміз ғой, сен тас жетім, дымың жоқ, ешкімің жоқ деп айтайын десең, саған айтады, стоп. Мен жетім дейтін болсаң, Хазіретті Мұхаммед алейхиссалату уассаламға тілің тиеді, аузыңды байқап аш дейді. Сол жетімдерді қорламас үшін ана ұлық адамдарды әдейі сондай қылып қояды. Сен ойнастан туғансың ғой, сен бригадирдің баласысың ғой, сен әкең жоқ қой, білеміз ғой деп біреуді қорламас үшін адам ғой, енді қалай болғанда да. Ана Ғайса пайғамбарды әдейі сондай жаңағыдай Мәриям анамыздан туғызып қояды құдіретіменен. Кекештерді кекетамасын деп Мұса пайғамбардың аузына шоқ салады да тілін нүкіс қылып, андай Мұса пайғамбар сақау болған ғой, сөйлей алмаған, тілі шоққа күйіп қалған ғой, әдейі істейді соның бәрін. Көргенсіз ғой, неше түрлі нәрселер бар. Осыны балаңа үйретсең, қызыңа үйретсең осы нәрселердің бәрін, сонда ол біреуді мазақтап қорлап, біреуге эмоциональный абьюз жасамайды ана жерде. Бұл менің өзіме мынаны кітапты оқып отырып, осының өзі маған жаңалық болып, мен осыны оқып отырып шаттанып кеттім. Есіме сол қиссалар түсіп кетті, дінде айтатын себебі сол екен ғой деп. Так, сонымен енді бұны алдыдағыны, ана баяғы бұларға ақша берген CDC бар емес па жаңағы? Centers for Disease Control, ауруды бақылайтын орталық. Соған барып та отчет тастады ғой жаңағы 17 мың адамның анкетасын. Аналар деген көз банкі болды ғой, мүмкін емес мынау деген деп. Қарсай деп, сосын олар тұрып та айтты, мынаған біз күмән қыламыз. Мына кішкентай кезіндегі осындай эмоциональный травмалардың есейген кезде осындай впоследствиесі болатынына. Сондықтан қайталаңдар деді. Бұлар барды 10 рет пе, 15 рет пе әртүрлі штаттарға барып өткізбеді. Қай штатқа барсаң да, қай мемлекетке барып жүргізсең жүргіз, адамдар бірдей результат көрсетеді. Сонымен тыңды бұлардың шаруасы. Сонымен Винсент жеңді.
Сонымен енді қайға кеттік. Енді бұл Винсентпен әңгімелесіп отқанда Винсент айтып отыр, енді ол врач қой. Мына адамдардың бәрінің құрайтын жері дейді, жаңағы депрессияны патология деп ойлайды дейді, синдром деп дейді. Негізі ол оған жатпайды дейді, бұл симптомға жатады дейді. Синдром аурудың өзі, симптом аурудың бар екенін білдіретін белгі. Енді депрессияға түскен адам мен аурумын деп айтпау керек негізінде. Себебі ол патология емес, синдром емес, ол симптом. Ол өткенде де осына онтологияда онтологиялық проблема деп айтатын себебі сол болмыстық деңгейде шыққан нәрсе. Яғни адамның өмірі дұрыс бағытқа түспесе, дұрыс мәннен көз жаспаса, сөзде ана рухани болмыс, тағдырың басқа рельске түсіп кетті, сен басқа жақ кетіп барасың, мына түбі тупик, мына тұйыққа барып тірілесің, бақытсыздық күтіп тұр, сен жардан құлайсың дейді, ана адам депрессияға түсіп жіберіп, мына өмірден, өмірге араласпайтын қылып тастайды, рычаг тартып тастайды іштен. Сол оны экзистенциализм, экзистенциальная терапия деген арнайы өзінің оның ғылымы бар, өзінің бөлек меді жатыр кітаптары оқитын болсаң, оны былай адам оқи алмайды, специалистер оқымаса. Ана терминдер деген тілін сындырып жібереді. Так, сонымен айтып атыр енді. Сол сияқты мына семіздікте негізі бұл патология емес деді. Бұл симптом мынау әншейін. Яғни синдром, синдром. Оның жүрегін өртеп тұрған бала кезіндегі көрген сол жаңағы көрген қорлықтары, көшедегі естіген жаңағы мазақ сөздері, болмаса жаңағы сексуальный абьюз. Қорлау деген, абьюз деген қорлау деген сөз ғой. Қорлықтар, сексуальный қорлықтар, зорлық-зомбылықтар. Негізі сол тұрған ішінде, болмыстың ішінде жүрегін өртеп. Ал сыртқа ол көрінген кезде семіздік болып көрінеді. Сондықтан бұдан былай семіздікпен күресетін болса адам ең бірінші оны тыңдау керек, ол адамды сөйлесу керек онымен. Сонымен тұрып тағына бұл не қылды? Енді осыны ашты ғой енді, бұдан кейін де семіздер келіп отыр ғой, сартылып түсіп отыр ғой. Енді ол бұрын жоқ диетаға отырғызбай адамдарды. Жаңа үш сұрағын қояды. Арықтаған кезде қандай сезімде боласың? Ең бірінші рет қанша жасыңда салмақ қостың, семіріп бастадың, семірерден алдын өміріңде қандай оңбаған оқиға болды. Сол кезде аналар, мына Фрейдтің әдісі ғой, кушеткаға жатқызып қойып, кері қарай айландырады ғой лентаны, осы ғой психоанализ деп отырған, ана анализ жасайды, кері қарай айландырады ананы. И сол кезде ұстайды соны, бір жерден шығады ана оқиға. Енді бірақ бұл Фрейд туралы жазбаған енді, өздері бір Американы ашып отырған сияқты жазып қойыпты, бірақ бұл бұрыннан бар әдісті. Просто енді болсын семіздерге қолданып жатыр ғой. Так. Сонымен бұл айтады енді. Мен дейді ана жерден шықтым ғой дейді та. Сосын Винсенттің әңгімесін тыңдап болғаннан кейін шықтым да жаман көңіл күйім болмай ашуланып кеттім дейді. Нағы ол кішкентай кезіндегі нәрселердің бәрі есейген кезінде ол жаңа депрессияға айналып кету керек. Біз енді бүйтіп ойлаймыз ғой, енді кішкентай кезінде кім таяқ жемеді, кім не қылмады енді сонда сол есінде сақтап жүре ме? Бұлар бейсаналы дәрежеде болып жатқан нәрселер ғой, түсінбейді, ол рациональный болып жатқан жоқ бұлардың бәрі. Ана семіріп жатқан адамдардың бәрі не үшін семіріп жатқандарын білмейді, ол түптен келіп жатқан нәрсе ғой. Түсініксіз сигналдар келеді, сенің аппетитіңді аша береді. Өзін аман сақтап қалу үшін жаңағыдай, қорлыққа зорлыққа түсіп қалмау үшін жаңағыдай тығылу үшін семіз. Семіз адам қоғамға сыңалмайды, жерге бара алмайды, оған ешкім қызығып қарамайды. Сонымен енді бұл ойбайлап ашуланып шықтындағын дейді, өзім бір қатты сенетін бірнеше жігітті алып отырып сөйлесуім, бұл бәрі айтады шынымен ғой мынаны айтып отырған деп айтады. Тек кішкентай кезімізді былай былай бәрі естеріне түсіреді сол кезде. Біз кішкентай кезімізді бүйтіп еді, иә. Көрдің ба ана отырған кезінде балалық кездегі көрген қорлықтары бетіне қайтып шығып кетеді ана жерде. Соны бұл тұрақтағыны енді айтып жатыр. Мен кішкентай кезімде дейді шешем өте көп ауыратын тұғын дейді, ал әкем болса дейді неге шетелдерге командировкаға айлап көп кетіп қалатын тұғын дейді. Сол кезде бұл да көшеде таяқ жеген ғой, соны бір күн дейді жаңағы үлкендер ұстап алып, мен дейді енді хай скулдың балдары болса керек, жаңағы где то 17-18-дегі балдар ма, бұны кішкентай кезінде ұстап алып мына мойнына сым мынау кабель салып қылғындырған ғой мына бейшараны. Соны мына байғұс жылап еңіреп ойбай болды қойдым деп. Кейіннен бұл 16 жасына толғаннан кейін бұл хай скулға кеткен кезінде басқа бір жерге школ интернатқа ма бір жерге кетеді. Сол школ интернатқа кеткен кезінде бұны жаңағыдай үлкен ересектер бұны әбден қорлап, бұны бұл жазбайды оны. Осындай адамға істенбейтін нәрсені маған істеді сол кезде ол оңбағанда, мен соны әлі күнге есімнен шықпайды деп айтады. Сонымен айтып келе жатып тағын айтады, осы дейді үлкен жасы үлкен ересектердің кішкентай өзінен жас кішкентайларға жасайтын қорлығын дейді, опасыздық, сатқындық деп битрей деп берді, мына жерде битрейл дейді ғой, сатқындық дейді да, осы предательство ғой, осы адамзатқа жасалынған дейді да.
Бірақ дейді, қараш дейді, енді адамның бейсанасына травманы өтіп кететін сонша ма дейді, бейсана деген түсініксіз дейді да. Сен дейді, рационалды біліп тұрасың дейді, ананың кішкентай баланың үйтіп қорлауға болмайтын дейді. Бірақ соны сен айтпайсың дейді, ішіңде ұстап тұра бересің дейді. Мен мысалы осы 37 жасымда осы кітап жазып отырмын дейді. Осы кітап жазып отқанның өзінде ақылмен жазып отырмын дейді, бірақ жүрегімнің ішінде бәрі баяғы көрген қорлықтарды айтқым келмейтін бір нәрсе бар дейді да. Сонда ана бейсанадан түптен түп негізден құрту керек деп атқаны ғой енді айтып атқаны. Сонымен енді егер дейді да, даже кішкентай бала бір нәрсені бүлдірген кезінде қандай деңгейде бір нәрсені бүлдірсе де үлкендердің оны үлкен адамдар сияқты жазалауға ақысы жоқ қой дейді. Соны бәрі біледі ғой дейді. Қазір саған біреу келіп мына бала мына нәрсені бүлдірді деп мына мойнына сымсалы қылғындырайық десе айтасың ғой дейді, жындысың кішкентай бала ғой деп дейді. Бірақ оған қарамайды дейді, кішкентайлардың бәрі сөйтіп қорлай береді дейді ана жерде. Сондықтан мына Қазақстанда да нағып депрессия көбейіп кетті, нағып суицид көбейіп кетті дейді. Ана видеоға түсіп қалып жатыр ғой өткенде, ана Қызылорданың туалетінде балдарды қалай іздеп жатыр деп салып жатқан шықты ана фейсбукқа. Анау Түркістандағы балдарды қандай шуым болды көрдің. Енді оның не үшін олардың бәрі сондай шығып кетті деп отырған кезде, сол ана әлсіз балдарды туалетке кіргізіп қойып былшылдап сабап іздеп жатыр деп басына секіріп жатқан балдар бар ма, сол балдардың ата аналарын кінәлайын деп тұрып қой енді бәріміз. Оның шешесі оңбаған, әкесі тоқта, оның әкесі шешесі ана өзінің өсіріп жатқан баласына оны қисса деген құндылықпен өсіру керек екенін ол да білмейді. Себебі оны да ана билікте отырған оңбаған чиновниктер, большевиктер, коммунистер бәрін жойып жіберген. Халыққа сондай трансцендентті құндылықтарды, осындай Құран методымен келген қиссаларды бермейді. Сондықтан ол ата ана балдардың басына секіріп жатқан оңбаған баланың ата анасын да кінәлай алмайсың. Оның да айтатын саған контраргументі бар. Енді осыны білім жүйесі, мына мәдениет министрі дейсің бе, не дейсің, біздің бюджет, біздің салығымыздан жиналған бюджетпен солар отырған жер, төбе бізден басқарып, солар нағымаған радиодан, телевизордан осы құндылықтарды айтпайды. Нағымаған қалаулымды қойып қояды, 2 сағат, 3 сағат, еще аптасына бір емес, екі рет, екі каналдан болады. Сендер маған құндылық беріп жатсыңдар маған телевизордан. Сол сенің телевизорың деген білесің ба, телевидениеңді штатта 480 адам істейді ана бір корпорацияңда. Сол 480 адам ай сайын 250 мыңнан бастықтарың деген миллионға жуық айлық алады. Соның бәрі менің салығымнан ғой алып жатқан. Менің салығымнан сен процент аласың, сөйтіп оны бюджетке саласың, ана отырған журналистке айлық төлейсің, ал ол журналист маған қалаулымды көрсетеді. Енді қалаулымды көргеннен кейін мен балама не айтамын? Әлбетте менің балам осында зорлықшы болып шығады деп оның да контраргументі дайын. Көрдіңіз? Так что сіздер осылай анализді түп негізге қарай қуалауды үйренулеріңіз керек. Бұдан былай жаңағы бір нәрсені көрсе, атанас қайда алып отыр, оңбаған адамнан тумаған бұлар деген айқай, морализмді қойыңыздар, ұят болады. Осы менің түбіме осы моралистер жететін шығар. Так енді бұл айтып жатыр, кішкентай кездегі осы травма не үшін кетпейді деген кезде, кішкентай кезіңде білесің ба дейді да, үлкендерге әлің келмейді дейді, таяқ жеген кезде дейді, жаныңды аман сақтап қалудың бір ғана жолы бар дейді да, үлкендерден кешірім сұрап мен дұрыс емес деп қана құтыласың ғой дейді. Сол мен де сөйттім ғой дейді да, кішкентай кезімде дейді. Былайша айтқанда, текені жезде, ешкіні апа деп күн көресің сен ол кішкентай кезіңде, лишь выживать етіп үлкен өмірге жалғану үшін дейді да. Бірақ үлкейгеннен кейін дейді, адам ғана бейсаналы түрде әсер етіп тұрады дейді. Негізі өзімнен де бар ғой деген баяғы кішкентай кезіндегі бар емес па, сол бейсаналы түрде әсер етіп тұрады дағыны, мына адамдардың жаңағы күресе алмай құлап қала беретін себебі сол дейді. Мысалға бүгін ғана маған бір келіншек өзінің ажырасып жатқан үш баласымен күйеуінің оны сабайтынын, бытшын шығарып сабап тастағанын, өлуге жақындағанда 42 жасында разводқа бергенін мысалға баяндап айтып жатыр. Қазір мысалы тыңдап та отырған болу керек ол осында мені. Енді сол мысалға кәдімгі неге психологтарға барған ғой, қаладағы облыстың орталығында тұрады, менмін деген орталықтарға. Соның бәрі не деген білесің ба, өзің кінәлісің, әйел жақсы болса еркек шығайды деген өзің кінәлісің, тапит етіп ақырында дейді солардың айтуымен дейді өзің кінәлі екен ғой деп отыра беріп отырып өткенде дейді қылғындырып өлтіріп қойыңыз деп зорға қашып құтылдым ана жерде дейді. Сәл маған вообще үш баламмен қосып өлтіріп тастауға салақ болды ғой. Мысалға қанша рет сөйтіп өзің кінәлісің деп апарды, оралды әйелімен екі баласымен қосып өртеп жіберді. Мысалға ақтөбеде ана қандай әдемі келіншекті мысалға бетін бәрін пышақпен тілеп тіліп тастаған, ол қайта ана қызымның, кішкентай қызымның атын айтып тоқтап қалды, әйтпесе өлтіріп тастайтын еді деп отыр. Соны айтып жатыр енді, кішкентай кезінде дейді текені жезде, ешкіні апа деп күн көрсең көрген шығарсың дейді да. Бірақ енді есейгеннен кейін дейді ана травманы өзім кінәлімін деп ақтауға болмайды, зорлық зомбылыққа қарсы сен күресуің керексің дейді. Жалпы енді бұны дінде пайғамбардың сүндеті деген осы, мына хазіреті мұхаммед алейхи салату уассаламның өмірін қарашы,
сен зорлық зомбылығыңа, сенің ана қорлауыңа пайғамбар төзбейді. Мойындарын бұрап жылып алды солардың. Ана адамдардың бәрін құлдыққа сатып, жаңағыдай өсімге ақша беріп қойып жатқан Меккеде өңшең зорлықшы, жаңағы Құдайдан безген таш жүректердің бәрін қалай мүйіздерін қақты мысалға. Көнді ма соған пайғамбар? Мақұл сендердің айтқандарың болсын, өзім кінәлімін ғой, негізі өзімнен де бар дедім ғой мысалға. Бір өзі соған айтты, көрсетемін мен сендерге деді. Көрсетті ғой ақырында. Сондықтан енді бұл айтады ең соңында, мына баяғы мидың ішінде химия азаяды, химия азайғасын депрессияға түседі деген далбаса теорияны сол лақтыра салыңдар дейді. Уже адамдар, ғалымдар уже биологиялық, психологиялық, социологиялық үш тараптан түсетін болды. Логотерапия төртіншісін қосып жібереді. Нологикадан түсеміз дейді олар айтады. Яғни рухани жағынан да түсеміз дейді. Көрдіңдер ма дейді, адамның миы қай кезде істемей қалады дейді. Даже дейді, әйелі күйеуінің, күйеуі әйелінің көзіне шөп салса, соны ұстап алса дейді, қара депрессияға түседі дейді. Еркегі левый жүрсе, әйел біліп қойса ол құлайды, әйеліне қыса еркегі құлайды. Сондай оқиғалардың бәрі қаншама осындай адамшылықтан кеттік қой дейді енді. И соның бәрі келді да адамдарды депрессияға құлатып, соның бәрі травма негізі дейді. Сондықтан бұдан былай семіріп кеткен адамды көрсек, сен нағып жей бересің, аппетитін тия алмайсың ба, анау мынау деген сұрақты болды енді, апарыңдар да желіп тастаңдар дейді. Бұдан былай қатты семіріп кеткен адам көретін болсам, міндетті түрде не болды саған, бір қорландың ба, біреу сені ренжітті ма деп, кішкентай кезіңде бірдеңе болды ма деп жанашырлықпен ғана сұрақ қоясың, ол саған айтады, содан кейін ғана ол бұл проблема шешіледі, одан бері бұл проблема шешілмейді дейді. Так что болды, осымен бүгінгі сабақ тамам. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.